Қандай абысындар тату болады? Ер азаматтары мал тапқыш болса, бүкіл абысын тату болады. Мал тапқыш күйеулер болса, ойбой, жібектей әйел болады ғой барлығы. Өйткені күлшелі бала шемекке жақсы деп, бір-біріне сый-сияпат жасайды, құрмет жасайды, қымбат дүниелер береді бір-біріне. Сүйкімді болады. Сосын әлбетте әйелді жібектей болмағанда не болады енді? Жібектей болады ғой. Бұның плюс жағы да бар, минус жағы да бар. Плюс жағы мал тапқыштардың жоқ жітік, қара құрым туған туысқандар болады. Сондай кезде сұрап келсе, алдына келгенде өлім жетім той жиындарда реттей жібереді, енді реттейтін. Ақша бар ғой, шашады. Бірақ байлардан ақша алғанда ойлану керек. Бай береді саған ақшаны, бай туысың. Бірақ бүйтіп қарап отырады. Қашан қайтады, мыналарға қарасып едім, беріп едім, қайтымы деп қайтымын тосады. Сондықтан да қалталы, күлшелі туысқандармен де ойланып араласу керек. Енді минус жағы артыңда еріп келе жатқан жағдайы төмен деген туған туысқанда жетіледі ғой бір күні. Біреуінің баласы тесіп шығады. Ой, осы тескенде тесіп шығады. Бірақ енді алдыңғы буын оны мойындай ма? Мойындамайды. Көкелер мойындағанымен үйде жеңгелер бар. Жеңгелердің абысындары бар. Абысындардың мынандай бір конкуренциясы бар. Бала жарыс деген. Балалармен жарысады. Кімнің баласы ойбой тесіп шықты, кімнің баласы артық болды. Соның барлығы олардың жаңа бәсекелестіктің бір әдемі нәрсесі енді. Сон бәсекелес болып отырады. Ой, менің балам деп. Өзінің баласын көтеріп отқан соң, ол ағайынның баласын көтере ма, жақсы көріп тұра ма? Әлбетте жақсы көріп тұрмайды. Сондықтан да айналайындар, абысындардың арасындағы күндестік, бақталастық дегенге басты қатырмаңыздар. Ол болған, болады, бола береді де. Қай кезде азаматтарыңыз дүние тапқыш, мал тапқыш болады, сол кезде осы жібектей боласыздар. Қалған уақытта оның барлығы үлкен сұрақ. Бас қатырып керек емес. Күндес болған, сонымен өмір өте береді.